Наурызым ауданының Қожа ауылында жаңа дәрісхана ашылды. Мамандандырылған кабинет рухани жаңғыру бағдарламасының аясында мектептің пайдалануына берілді. Жергілікті шаруа қожалығының демеулігімен құрылған кабинеттің ашылу салтанатына аудан әкімі мектеп ұжымы мен біздің түсірілім тобы да қатысып қайтқан болатын. Білім беру ісінің үздігі Әлімғазы Ермекбаев атындағы дәрісхана жергілікті кәсіпкер Ақылбек Әлімғазылының демеушілігімен мектеп қолданысына беріліп отыр. Кабинет білім бағдарламасына қажетті техника, оқу жабдықтары және жиһаздармен толық қамтылған. Биылғы оқу жылында осы мінекей Қазақстан білім беру ісінің үздігі Әлімғазы Ермекбаев атындағы тарих географиясы дәрісхананы ашқалы тұрмыз. Міне осының ішінде енді бүкіл мынау осы линолеумнан бастап бүткіл жабдықтарды осы Ақылбек Әлімғазыұлы барлығын жаңадан әкеліп жабдықтап берді. Түгел осының ішіндегі мынау компьютер, мынау глобустар, порталар, түгел жиһаздардың барлығы, стендтар қазір кіргенде көресіздер. Осылардың барлығы және мынау цветной принтер осындай бір кабинетті түгелдей жаңа жиһаздармен жабдықтап берді. Тарих география кабинетін салтанатты ашу құрметі аудан әкімі Қайрат Әбішевке табысталды. Ашылу рәсіміне жергілікті басшылық өкілдері Әлімғазы Ермекбайұлының ұрпақтары мен мектеп ұжымы қатысты. Аудан әкімі мемлекет пен кәсіпкерлер арасындағы серіктестіктің сәтті іске асырылу барысына оң бағасын берді. Биыл Қазақстан Республикамыздың тәуелсіздігіне 30 жыл. Сол тәуелсіздіктің ішінде осындай деңгейге жетіп, осындай демеушілер келіп атыр, көбейіп атыр жылдан жылға. Жаңғыз бюджетпен бәрі сұрақтар шешілмейді ғой. Сондықтан осындай демеушілерге үлкен-үлкен рахмет айтам. Әлімғазинов отбасына солын ішінде. Енді балалар осы мектепте, осы класта жақсы білім алып, арғарай осы біздің Наурызым ауданымыздың Қожа ауылын атын шығара берсін, біздің мақтаныштарымыз болсын. Әлімғазы Ермекбаев бұл мектепте ұзақ жылдар қызмет еткен ұлағатты ұстаз. Өмірінің 40 жылдан артық уақытын осы мектепке арнап талай білікті шәкірттерді тәрбиелеген. Жаңа Наурызым совхозының алғашқы мектеп директоры. Білім берумен қатар ұстаз ауылдық округтің қоғамдық саяси өміріне де белсенді араласқан. Абай атамыз айтқандай, сенде бір кірпіш кетуін қалаған дегендей, мен әкем өзінің кірпішін қалады деп ойлаймын. Осындай ұстаздарымыз көп бола берсін. Өзіміздің мектеп ұстаздарына рахмет айтқым келеді. Және де шаруа қожалық басшысына жақында ғана жаңа қызметіне кіріскен аудан әкімі Қайрат Әбішев салтанатты шарадан соң жаңадан салынып жатқан жатақханаға бет алды. Құрылыс аяқталғаннан кейін бұл жерге аз қамтылған отбасылар мен жергілікті шаруа қожалығының жұмыскерлері қоныстанбақ. Тұрғындар Әлімғазиев қожалығы тарапынан көрсетіліп жатқан әлеуметтік қолдауға ризашылықтарын білдірді. Назгүл Шабдарова, Мырзабек Жұманов, Қостанай телеарнасы.